Сәлем, қыздар! Бүгін сіздерге мотивация болсын деп, тоңазытқышты біраз күн тазаламай, сіздерге видео түсіру үшін осылай видеоға түсіріп, тазалап, ішін босатып, до зарплаты, после зарплаты деп түсіріп, ішін толтырып, видео жасадым. Көріңіздер, сіздерге motivation, мотивация болсын. Осылай тазалап тұрыңыздар. Тазалағысы келмей, ерініп жатқан адамдар менің видеомды көріп, тазалап шықсын. Маған лайк, комментарий жазыңыздар, қалдырыңыздар, каналыма подписаться етіңіздер. Ұнаса, тағы да басқа да видеолар салып тұрамын, бүкіл жерді тазалап. Деп тос айтып жатқанда сөйлеп жатырмын ғой. Бұл менің бірінші видеом негізі, уборка жасап, осылай сөйлеп түсіріп жатқан. Сол үшін аса қатты былай сөгіп нетпеңіздер, бірақ ұрсаңыздар, жарайды, ұрса беріңіздер, маған бәрібір ғой негізінде. Сол.